Президенттің әрбір 10 мың тұрғынға 100 жаңа жұмыс орнын ашу жөндегі бастамасы бойынша Сыр өңірі республикада көш басында келеді. Бұл премьер-министр Әлихан Смайловтың төрағалығымен өткен үкімет отырысында мәлім болды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Светлана Жақыпованың айтуынша, аталған бағдарлама аясында елімізде 278 мыңнан астам азамат жұмысқа орналасқан. Бұл ретте біздің өңір межелі міндетті 100% орындап, жаңадан 9503 жұмыс орны ашылды. Одан бөлек, өңірлік жұмыспен қамту жол картасы бойынша жыл басынан бері 36967 жұмыс орны құрылған. Сонымен қатар, өңірлік картаның бір компоненті болып саналатын ұлттық жоба аясында 2930 жұмыс орны ашылыпты. Үкімет отырысынан соң аймақ басшысы Нұрлыбек Нәлібаев мәжіліс өткізіп, күн тәртібіндегі мәселелер бойынша бірқатар сала жетекшілеріне тапсырма берді. Күн тәртібіндегі мәселелер бойынша келесілерді тапсырамын. Барлық бағдарлама әкімшілері, Қызылорда қаласы, аудан әкімдері, жұмысқа орналастырылған азаматтардың зейнетақы аударымы мен электронды еңбек келісімшарттарының 100% болуын мердігер мекемелермен, жұмыс берушілермен тиісті жұмыстар жүргізіп орындаңыздар. 2024 жылға арналған өңірлік жұмыспен қамту жол картасын бекіту үшін нақты жұмыс орны ашылатын және жүзеге асырылатын жобаларды пысықтап қайта тізім ағымдағы жылдың 15 желтоқсанына дейін облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасына ұсыныңыздар.